Қазақстанда зейнет жасы өзгереді. Кешелі бері әлеуметтік желілерде осындай жазба таралуда. Онда ер адамдар 61 жастан, әйелдер 57 жаста зейнетке шығады делінген. Ақпараттың шынайылығын анықтау үшін біздің тілшілер Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігіне хабарласты. Жауапты ведомство жазбаны жоққа шығарды. Бұл фейк, зейнетке шығу жасының өзгерісі туралы ешқандай сөз болған жоқ деп мәлімдеді министрлік. Қазіргі уақытта елімізде ерлер мен әйелдер зейнетке жарты жылдық өсім бойынша 59,5 жаста шығады. Тамада елдер арасында зейнет жасы бойынша біздің ел екінші орында. Бірінші Өзбекстан, үшінші орында Түркменстан орналасқан.